Елімізде көрнекті мәдениет қайраткерлерінің есімін кеңінен насихаттау мақсатында жүйелі жұмыстар жүргізілуде. Оның ішінде көше атаулары мен мектептерге ұл тұлғаларының есімін беру қолға алынып жатыр. Мәселен, биыл қалалық нөмір 40-шы гимназияға Қазақстан Республикасы мемлекеттік туының авторы, Әулеті өңірінің тумасы Шәкен Ниязбековтің есімін беру жоспарлануда. Тіпті бұл мектептің 11-ші сынып оқушысы Никита Пропаков білім ұясына белгілі қайраткерлердің есімін беру тақырыбында жоба құрды. Отынды тұстарын айшықтап айтып берді. Бұл мектеп 1981 жылы салынып 10 жылдан кейін лицей, ал 11 жылдан кейін 2002 жылдан бастап гимназия мәртебесін алған. 2015 жылы номері 40-шы гимназия үздік білім беру ұйымы деп танылса, 2023 жылы республикадағы үздік 100 мектептің қатарына енген. Өзі білім алатын мектепке Шәкен Ниязбеков есімін беру туралы жоба дайындаған Никита Прокофов 11-ші сынып оқушысы. Сөзіне сенсек, Шәкен Ниязбеков есімін мектепке беру туралы тұрғындар, ұстаздар мен оқушылар арасында сауалнама жүргізген. Біздің гимназиямызда атау болмағандықтан мен Шәкен Ниязбеков есімін гимназияға беру жобаны құруды шештім. Тағы да жоба барысында мен мектеп оқушылары арасында сауалнама жүргізіліп, мектеп ұлы суретшінің есімімен аталды. Көпшілігі бұл бастаманы қолдады. Никита Прокофтың ұстазы Альфия Маркина жобаны жүзеге асыруға көмектескен. Оның айтуынша, бұл Никитаның бірінші ізденісі емес. Шәкен Ниязбеков есім мектепке беру, бұл оқушылардың да патриоттық сезімін арттырады дейді. Біз Никитамен әртүрлі тақырыпта жоба дайындап жүргенімізге 4 жылға жуық уақыт болды. Осыдан 1,5 жыл бұрын мектеп гимназияға атау беру туралы пікір талас болды. Осы орайда біз білім ұямызға мемлекеттік тудың авторы Шәкен Ниязбеков есімін беруді құптадық. Осы бағытта Никита арнайы жоба дайындады. Қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің басшысының сөзіне сүйенсек, бұл номері 40-шы мектеп гимназиясынан бөлек тағы бірнеше білім ошақтарына еліміздің белгілі азаматтарының есімдері беріледі. Одан бөлек көше атаулары да елімізге белгілі қоғам қайраткерлерінің есімімен аталатын болады. Ономастика саласының жұмысы өте қажетті, себебі бұл заман талабына сай атауларды өзгерту және атау беру жұмыстары арқашанда өзінің жоспары бойынша жүріп тұру керек. Ал 2023 жылдың 2-90-ында көше атаулар бойынша 5 негізгі көше, соның бұрылыстарымен есептегенде 22 көшеге атау беру жұмыстары толық жүргізіліп, республикалық ономастика комиссияға жіберілген болатын. Осы көшелердің ішінде биылғы жаңағы мерейтой аталып өтетін 85 жылдық Шәкен Ниязбеков атындағы көше және де Әлімхан Исақ есімдеріне жаңағы көшенің 5 көшенің атын беру туралы жұмыстар жүргізілген. Бақыт Тілегенқызы, қала ішінде ономастикалық өзгерістерге қатысты соңғы шешім Қазақстан Республикасы үкімет жанындағы республикалық ономастикалық комиссия нақтылайтындығын айтады. Сондай ақ бүгінде қала аумағын екіге бөлу туралы жұмыстың жалғасып жатқандығын да тілге тиек етті. Ардақ Сапибулла, Уалихан Талғатұлы, Айқын Ақпарат.